Қазақ-Британ техникалық университеті еліміздегі беделді жоғары оқу орының бірі. Аталған университетте бүгінгі таңда күн сәулелі батареяларын даярлап, өндіріске арналған арнайы өндірістік зерттеу базасы бар. Армысыздар, эфирде Эйнштейн ізімен бағдарламасы. Алдағы уақыт бізбен бірге болыңыздар. Қазақ-Британ техникалық университетінде күн батареясын дайындаудың желісі жолға қойылған. Университет қабырғасында өндірілген күн батареялары енді алдағы Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қойылмақ. Бұл көрмеге күн батареясының дайындалу үрдісі паш етіледі. Здесь работаем уже 4 года. Қазақ-Британ техникалық университетінің қабырғасында күн батареясын өндіруге қатысты жұмыстарды атқарып жатқанымызға 4 жылдың жүзі болды. Бас айту керек, біз өзіміздің ғылыми жобамызды Қазақстан халқына арнаймыз. Еліміздің өркендеп дамуы мен үшін маңызды. Сондықтан осы бағыттағы жобаларымызды толығымен жүзеге асыру үшін тыным таппай еңбектенудеміз. Бүгінгі таңда жұмысымыздың нәтижесі жоқ емес, алайда мұндай ғылыми жобаны іске асыру үшін қомақты қаражат керек. Сондықтан қаржы жағынан қиындықтардың бар екендігін жасыра алмаймыз. Бұл мәселенің қыр-сырынан еліміздің білім және ғылым министрлігі құлағдар. Баса айта кету керек, елбасының тапсырмасы бойынша Қазақ-Британ техникалық университетінің нанотехнология зертханасының ғалымдары алдағы 2 жыл ішінде осы ғылыми жобаны аяқтап, қолдағы өнімді Экспо 2017 көрмесіне ұсыну тиіс. Бүгінгі таңда ғылыми жобаның толыққанды іске асуын Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Дариға Назарбаеваның өзі бақылауда ұстап отыр. Дариға Нұрсұлтанқызы осы ғылыми жобаның жүзеге асуын бақылап, қадағалап отырғандығы рас. Бұл оның ғылымға деген қызығушылығы бар екендігін дәлелдейді. Бұндай іс-әрекеттің өзі жобаны аяқтауға мүмкіндік беріп отыр. Өздеріңізге белгілі, кез келген ғылыми жұмыстың жүзеге асуы оңай емес. Біріншіден ұзақ уақыт керек, екіншіден қаражат қажет. Ғылыми қызметкер ретінде біз өз тарапымыздан күн батареясы жобасын толықтырып, аяқтауға дайынбыз. Ең бастысы жобаны жүзеге асыратын қаражат болса болғаны. Ғалымдар күн батареясын жасаудың бүкіл технологиясын осы университеттің нанотехнология зертханасында жасайды. Мына кремний тілімі нөлден бастап дайын өнім болу үшін 30 жоғары технологиялық операциялардан өтеді. Сөйтіп күн батареясына айналады дейді физика-математика ғылымдарының докторы профессор Нұржан Бесенханов. Ал енді қазір мына 25-30 технологиялық операциялар бар, соны біз жасауымыз керек. Мына соның ішіне на кремний элемент пластиналарға әлгі жіңішке пленкаларды отырғызып, сонда контакты системы жасап, антиотражающее покрытие деген, сосын диффузионный барьер, переход деген, соның бәрін жасап, біз солнечный элемент, күн сәуле батареи, КПД 32% ол қазіргі батареялардың КПД-ларынан жоғары. Біз сондай жақсы батарея, мықты батареялар жасап, сосын оны өнеркәсіпке кіргізейік деп сондай мақсатымыз бар. Қызықты дерек. Нанотехнология кеңістіктің нанометрлік аймағындағы жеке атомдарға, молекулаларға, молекулалық жүйелерге әсер ету арқылы жаңа физика-химия қасиеттері бар молекулалар, наноқұрылымдар, наноқұрылғылар мен материалдар алу мүмкіндіктерін зерттейтін қолданбалы ғылым. Нанотехнология кеңістіктің нанометрлік аймағындағы жеке атомдарға, молекулаларға, молекулалық жүйелерге әсер ету арқылы жаңа физика-химия қасиеттері бар молекулалар, наноқұрылымдар, наноқұрылғылар мен материалдар алу мүмкіндіктерін зерттейтін қолданбалы ғылым. Әрбір операция өте таза бөлмеде жасалады. Оларда әрбір текше метр ауада көлемі 10 микроннан аспайтын бір ғана тозан болу керек. Бұл өндіріс желісін жолға қоюға 3 жылдай уақытымыз кетті. Оған 2,5 миллион доллар жұмсалды. Ал батыста осындай бір ғана қанатқақты желіні іске қосуға 10 миллионнан 50 миллион долларға дейін жұмсалады деді. Өз сөзінде Қазақ-Британ техникалық университетінің нанотехнология зертханасының меңгерушісі Қайыр Нүсіпов. Это продукция. Бұл жобаны Экспо 2017 көрмесіне біз толыққанды жабдықталған нұсқада ұсынамыз. Тағы бір жаңа жобамызбен таныстырып өтейін. Біздің ғалымдар ғарыш аппаратын жасауды қолға алған. Өткен 100 жылдықта біздің технология бойынша ядролы сәулелі детекторды өндірген. Айта кету керек, бұл құрылғылар ғарыш кеңістігінде 20 000 сағат негізде жұмыс атқарады. Ал Американың детекторлары бар болғаны 7-8 сағатқа жараған. Ядролы сәулелі детекторды өндіру мен күн батареясын дайындау операциясының өзара ұқсастығы бар екен.
Так вот, технология производства солнечных батарей. Жалпы ядролы сәулелі детекторды өндіру мен күн батареясын дайындау 25-30 операциядан тұрады. Бұл екі затты құрастыруда өзара ұқсастық бар, алайды соңғы жүргізілетін 5 операциясы ғана өзгеше. Әзірге университетте күніне 10 шаршы метр күн батареясы жасалмақ. Өйткені бүкіл үдеріс тек қолмен жасалады. Дегенмен болашақта тиісті қондырғылар жеткізілген соң өндіріс көлемі ұлғаяды. Күн сәуле батареялы жасау. Ол енді технология Қазақстанға өте жаңа. Біз енді оны басынан бастап, сол технологияның бәрін секрет ноу-хауларын біліп, соның бәрін жасап, сондай мақсатымыз бар. Бізде о жағынан бұрыннан келген бір опыттарымыз бар. Өйткені біз детекторлар жасағанбыз космосқа ұшатындар. Соларды космосқа қойған, 20 мың сағат істеген. Біздің анықтама Насрулла Бүртебаев, физика-математика ғылымдарының докторы, профессор. Профессор Насрулла Бүртебаев еліміздің ядролық физика саласының іргелі және қолданбалы, сондай-ақ инновациялық қызметінің негізгі бағыттарын зерттеген. Профессор Насрулла Бүртебаев еліміздің ядролық физика саласының іргелі және қолданбалы және инновациялық қызметінің негізгі бағыттарын зерттеген. Айта кетелік, күн батареясын жасау технологиясы әлемде құпия болып саналады. Ешбір кәсіпорын өздерінің технологиялық әдістерімен, жетістіктерімен бөліспейді. Зауыттарына бөгде мамандарды кіргізбейді. Сондықтан аталмыш жоғары орынның ғалымдары әрбір технологиялық операцияны өз күштерімен жасауларына тура келген. Аталмыш күн батареяларының энергетикалық тиімділігі 30%-ден асады. Біз яғни қазіргі заманның нарық заманына байланысты жаңа технология бойынша біз соның ішінде технология электроэнергия, күн сәулесі электроэнергия алу. Сондықтан бізге бәріміздің қазір халқымызға ең тиімді болып жатқан осы электроэнергиясын күн сәулесінен алу. Сондықтан халыққа да бір жағынан бұл тиімді деп ойлаймын. Сондықтан енді бізде қазіргі біздің нанотехнология лабораториямызда ең басталып жатқан осы кремниевый пластинкадан бастап химиялық жолменен алып, ары қарай жаңағы ең аяғы несіне шейін шығаруымыз керек болардың. Республикамызда баламалы энергия көздерін дамытуға қолайлы жағдай жеткілікті. Әсіресе географиялық орналасу жағдайына қарай күн энергиясын пайдаланудың мүмкіндігі мол. Жалпы нанотехнология зертханасында күн батареясын жасаудың технологиясы 30 жуық операциядан өту керек. Зертхананың инженер-химигі Майраш Қапасова осы аталған операцияның алғашқы қадамын жүзеге асырады. Ең соңғы кезеңіне шейін шығаруымыз керек болып отырмыз. Сондықтан біз ең бірінші мына химия лабораториясында жаңа кремниевый пластинканы алып, оның жаңағы толщинасын өлшеп, кремниевый пластинка, міне осыны алып, жаңағы өлшеміз қанша микрон екенін. Содан кейін барып, оны жаңа ең бірінші пластинканың бетіне жиналған әртүрлі кір, май түйіршіктері болса, осыны тазалауымыз керек. Сол үшін ең бірінші бұны жаңағы пар сместе қайнатып, одан кейін дистилденген судан еше қабат ағып тұрған суға жаңағы шаямыз. Одан кейін барып, дионизделген суға барып шайып, бұны сушка печкаға, печка кептірілген пештің ішіне апарып, бұны кептіреміз. Бұл толщинасы өлшенген кремния пластинканы және химиялық жолменен оксидін аламыз. Жаңа технологияның қырсырымен таныса отырып, оның оңайлықпен жүзеге аспайтындығын түсінесін. Дәл қазір біз фотолитография зертханасында тұрмыз. Өздеріңіз байқағандай, бұл жерде жарық беру түсі де өзгеше. Ауаның температурасы плюс 21 градус Цельсийді құрайды. Сонымен қатар, сырттан келетін ауаның өзі арнайы құрылғы арқылы тазаланып беріледі. Сіздер келіп қарап отырған лаборатория, фотолитография лабораториясы деп аталынады. Бұл лабораторияда біз өте қызықты, ғылымға өте керекті, ең күрделі жұмыстарды жасаймыз. Өйткені бізге тазартылып, пластинкалар келеді. Сол пластинкаларға микроскоптың көмегімен суреттерді отырғызамыз. Бұл суреттерді отырғызу, оның бетіне фоторезист, оны проявка жасау, оның барлығын бізде үш адам жұмыс жасайды, солардың қолдарынан өтеді барлығы. Фотолитография зертханасының меңгерушісі Алия Ханованың айтуынша, маңызды жұмыстардың барлығы осы зертханада жүзеге асады. Әрине, белгілі бір жұмысты жүзеге асыру үшін ең алдымен мынандай талаптарды орындау керек. Бұл технологиялық циклды жүзеге асыру үшін
бұл зертханаға өте жоғарғы талаптар қойылады. Өйткені зертхана 100% болмаса да 99% тазалықты талап етеді. Тазалықсыз жақсы өнім бере алмаймыз. Сондықтан бізде бірнеше аппарат ауаны тазалайтын орнатылған. Сол аппараттың көмегімен зертхананың ішіне таза ауа беріліп тұрады. Таза ауаны бізде контроль жасайтын приборлар бар. Оны жұмыстың басында, жұмыстың ортасында, жұмыстың соңында қосып есептеп тұрамыз. Және бұл жерде талап өте жоғары деп айттым. Сол талаптарды орындау үшін барлық жағдай жақсалып отыр. Ауаның бөлмедегі ауаның температурасы 21 градус, ал енді ылғалдылығы 56% арасында болу керек. Болашақ энергиясы энергетикалық ресурстардың болашағына қатысты көптеген мәселелерді қамтиды. Оларды халықаралық ұйымдарда туында отырған алаңдаушылықтармен байланыстырады. Яғни, дамуды тепе-теңдікте сақтай отырып, климаттық өзгерумен қалай күресуге болатындығын қарастырады. Қазақстанда өндіретін болсақ, осындай кішкентай лабораторияның ішінде жасап жатқанды неге сыртқа шығармасқа? Егер осы арманымыз орындалатын болса, біздің жасап жатқан элементтеріміз космостан бастап, ауыл шаруашылығына дейін, үй тұрмысында, барлық жерде, мына мобильный элементтерде, компьютерлерде, барлық жерде пайдалануға болады. Тұңғиық ғылым әлемі. Канадалық ғалымдар мидың жұмысына кедергі болатын молекуланы анықтады. Сол молекуланы алып тастау арқылы адам миының жұмысын жақсартуға болады екен. Зерттеумен Макгилл университетінің ғалымдары мен университет аясындағы дербес клиниканың мамандары айналысқан. Олар табылған молекуланы алып тастау арқылы мидың ауруларын да емдеуге болады дейді. Молекула адамның есте сақтау қабілетіне де кедергі келтіріп отыр екен. Мида маңызды ақуыздың бар екенін анықтадық. Олар адамның есте сақтау қабілетін шектейтін молекулаларды шығарумен айналысады. Израильде үңгірлердің бірін зерттеу кезінде Александр Македонскийдің дәуірінен қалған қазына табылды. Тарихшылардың айтуынша Македонский дәуірінен жеткен көмбе Израиль жерінен алғаш рет табылып отыр. Спелеологтар қазынаны елдің солтүстігіндегі сталактитті үңгірден тапқан. Мұнда шақалар мен қымбат заттардан бөлек бірнеше керамикалық ыдыс табылған. Македонский өмірден өткеннен кейін елде дүрбелең туындағанда жергілікті тұрғындар үңгірге қашып, бағалы заттарды сол жерде жасырған болуы керек дейді тарихшылар. Астрономдар жер шарына ұқсайтын ғаламшардың бар екенін растайтын жаңа дәлел тапты. Бұл ғаламшар салыстырмалы түрде алғанда күн жүйесінен қатты алыста орналаспаған. GL581D атауын алған аспан денесі 2007 жылы табылған болатын. Британдық ғалымдардың айтуынша GL581D ғаламшарының салмағы жердің массасынан 7 есеге артық екен. Америкалық зерттеушілер осы ғаламшардың бар екеніне күмән келтіруде. Айтуларынша олар жұлдыз белсенділігін планетадан келетін дыбыс сигналмен шатастырып алуы мүмкін. Егер қарастырылып отырған ғаламшарда шынымен тіршілік бар болса, онда ол жерге қатты ұқсайтын планеталардың бірі болуы мүмкін. Алайда кейбір ғалымдардың пікірінше, ондағы ауа қабаты жерге қарағанда әлдеқайда тығыз, ал жарығы қызыл әрі әлсіз. Қазақстанда балама энергия көздерін қалыптастыру үшін әр аймақтың географиялық ерекшелігіне экономикалық жағдайына байланысты инновациялық бастамаларды енгізудің ерекшелігі сараланған үлгісі болуда маңызды нәрсе дейді ғалымдар. Бүгінгі таңда Қазақ-Британ техникалық университетінің нанотехнология зертханасының атқарып жатқан жұмысына өзге елдің ғалымдары қызығушылық танытып отыр. Біздер ол үшін қолымызда бәрі бар. Опыт, білім. Біздің жұмыстарымыз шетелде шығып жатыр. Шетел жақтан бізге хат келіп жатыр. 500 профессор Америкадан, 100 профессор Германиядан, 80 профессор Япониядан біздің жұмыстарға официальный инновационный технология деген международный компанияға редакцияға запрос жасап ұсыныс. Біздің жұмыстарымызды олар алып жатыр оқу үшін. Нанотехнология зертханасы мамандарын айтуынша, мынау менің қолымдағы күн элементінің пайдалы әсер коэффициенті 32% құрайды.
Ғылыми жобаны зерттеу үшін, оны іске асыру үшін арнайы қондырғы да керек. Тіпті осы заманауи қондырғыны пайдалана отырып, күн элементтерін жасағанда сапасы жағынан қате жіберуге болмайды. Біз өте қуаныштымыз, өйткені университет бізге керек оборудованияны алып отыр. Ол дегеніңіз, мінекі мына бір солнечный, мына бір рентгеновский рефлектометр. Мен мына пленканың қалыңдығы 10 нанометр болса, оны өлшіп біле аламын. Мен оны жасағанда, ондай жұмыс жасағанда, мен өте қуанам, мен өзімді бақытты деп санаймын. Өйткені ол кәдімгі нанотехнология. Ал солнечный батареяда 2 нанометр керек болса, 2 нанометр болу керек, 3 болса істемей қалады. Міне сондықтан да бұл жұмыста әрбір қадам нақты, дұрыс болу тиіс. Қандай да бір зерттеуден қате жіберілсе қиындық туындайды. Бұл жердегі әңгіме элементтің қалыңдығына байланысты болып отыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мына қондырғы арқылы күн элементінің үстіне үлдір қондырылады. Жұмыс үрдісі бір тәулікке созылады. Бұл қондырғының ең негізгі мақсаты бұл жерде бізге осы кремний пластиналардың бетіне алынатын СИО пленкалары өте қажет. Себебі ол пластиналардың бетімізде өте үзілген байланыстар өте көп болады. Оларды жою үшін осы қондырғыны пайдаланамыз. Бұл қондырғының ең негізгі мақсаты бізге жаңағы пластиналардың бетіне осы оксид кремнияны өсіру керек. Оксидті өсіру үшін өте жоғары температура пайдаланамыз. Және де белгілі мөлшерде өзінің уақыты болады осы температуралардың. Бұл қондырғыны қолданған кезде ғылыми қызметкерлер температураның жоғарылаған сәтін қадағалап отырады. Бұл қондырғының ішінде ең негізгі реактор аталатын бір қондырғысы бар. Бүкіл процестердің көбісі, ең және де маңызды процесте сол реактордың ішінде өтеді. Жұмыс басталмастан бұрын сол реактордың ішінде ішін тазалау үшін біз аргон газын пайдаланамыз. Аргонмен сол реактордың ішін тазалап өтеді сол газ. Сосын бола ғана температураларды өсіре бастаймыз. Технология саласындағы әртүрлі қуат көздерін оңтайландырумен байланысты ғылыми зерттеулер энергетиканың тұрақты даму болашағын қалыптастырады. Болашақ энергиясы бұл қазіргі заманның мәселелеріне және болашақтағы шешімдерді болжауға қатысты міндеттерді шешуге бағытталған. Ол өте үлкен жетістік, және де осы біздің елімізге жалпы бүкіл әлемге ол өте пайдалы болады. Себебі мұнай ресурстары өте азайып барады жылдан жылға. Жылдан жылға енді кім біледі алдымызда не болатын. Сондықтан бізге өте арзан энергия көздері керек болады. Негізгісі болып, күн сәулесі болып есептеледі. Бұл ойлануға нәр беретін ауқымы кең тақырып болып табылады. Бұл жерде жұмыс жасаған бізге өте ұнайды. Әрине, біз бұл жерге келгенде басқа әлемге кіргендей боламыз. Өйткенде ғылымдағы әртүрлі ашылып жатқан жаңалықтарға бізде өзіміздің ашып жатқан жаңалықтарымыз бен үлесімізді қосқымыз келеді. Өйткені барлық әлем қазір барлық әлемнің назары Қазақстанға ауып отыр. Сол Қазақстанда 2017 жылы экспо өткізіледі деп, соған бізде атсалыстып, үлесімізді қоссақ па деп отырмыз. Соған байланысты осы жерде жасалынып жатқан жұмыстардың барлығын осы бөлмеде атқарамыз. Қорыта келгенде дәл осында қарқынмен дәстүрлі энергияға тәуелділікті жойып, елімізде қуатты өндірудің балама көздеріне көшуге мүмкіндік туары анық. Сол арқылы еліміз шикізатқа тәуелділіктен бір жола құтылып, тұрақты экономикалық, экологиялық даму жолына түсе алатыны сөзсіз. Маңыздысы сол, Қазақ-Британ техникалық университетінің нанотехнология зертханасы бүгінгі таңда күн батареяларын өндіру мақсатында жүргізіп жатқан зерттеу жұмыстарының 80% жүзеге асырады. Егер өндіріске пайдаланатын қаржы мәселесі шешілсе, бұл зерттеу жұмыстары 2017 жылы толығымен аяқталып, ғалымдар белгілі бір нәтижеге қол жеткізеді. Бүгінге осы, бүгінгі бағдарламадан өздеріңізге қажетті ақпаратты алды деген ойдамыз. Эйнштейн ізімен бағдарламасын білім және мәдениет телеарнасының BMTV.kz сайтынан көре аласыздар. Эфирде келесі кездескенше.